Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Жаңа аптаның алғашқы күніне сәттілік тілеймін. Бүгін бізде қазақ тіл сабағы, тақырыбымыз бос уақытта саяхаттау пайдалы. Бұл тақырыпты біз өткен сабақта бастаған болатынбыз. Ендеше балалар, дәптерлеріңізді ашып, күннің жадымен тақырыпты жазып алыңыздар. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты лексиканың ауызекі сөйлеу және жазба стильдік айырмашылықтарын мәтіндер арқылы тану. Яғни балалар, бүгін біз стильдің түрлерін жалпылама танысып, оның ішінде көркем әдебиет стиліне тоқталатын боламыз. Және екінші оқу мақсатымыз жұрнақ арқылы жасалған туынды сөздерді, күрделі сөздерді тілдесім барысында қолдану. Балалар, жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын өткен сабақта біз сөз құрамымен танысқан болатынбыз. Яғни қазақ тіліндегі сөз құрамын зерттейтін сала бұл сөз жасам дедік. Сөз құрамы түбір және қосымшадан тұрады. Яғни сөздерді құрамына қарай біз дара сөздер және күрделі сөздер деп бөлдік. Дара сөздер бұл бір ғана түбірден тұратын сөздер. Оған түбір сөз бен туынды сөзді жатқыздық. Ал күрделі сөздер бұлар екі немесе одан да көп сөзден тұратын сөздер. Бұларға біріккен сөздер, қос сөздер, қысқарған сөздер және тіркескен сөздерді жатқыздық. Және сөз құрамы бұл түбір дегеніміз сөздің ең бастапқы мағыналы бөлшегі дедік. Ал қосымша жұрнақ пен жалғаудан тұрады. Жалғау сөздің мәнін өзгертпейді, мағынасын, керісінше оны түрлендіреді. Ал жұрнақ болса сөз мағынасын өзгертеді. Ендеше өткен сабақты естеріңізге түсірген болсаңыздар, жаңа сабағымызды бастаймыз. Балалар, бүгін біз қазақ тіліндегі стильдерді өтеміз. Яғни стиль дегеніміз сөйлеушінің немесе жазушының өзіндік сөз саптауы немесе жазу мәнерін стиль деп атайды екенбіз. Қазақ тілінде стильдің 5 түрі бар. Ауызекі сөйлеу стилі. Екінші, ресми іс-қағаздар стилі. Үшінші, көркем әдебиет стилі. Төртінші, ғылыми стиль. Және соңғысы, публицистикалық стиль. Балалар, осы стильдің 5 түрін дәптерлеріңізге жазып, жаттап алыңыздар. Бұл стильдердің бір-бірінен айырмашылықтары, мағыналық ерекшеліктері бар. Мысалы, ауызекі сөйлеу стилі. Бұл күнделікті тілдесім барысында, күнделікті қарым-қатынас барысында екеуара немесе көп адамның бір-бірімен диалогқа қатысуы. Яғни мұғалім мен оқушының немесе сатушы мен сатып алушының, анасы мен баласының деген сияқты бір-бірімен әңгіме құруы бұл ауызекі сөйлеу стиліне жатады. Балалар, ауызекі сөйлеу стилінде көбінесе қарапайым сөздер қолданылады, толымсыз сөйлемдер қолданылады, сұраулы, лепті сөйлемдер жиі ұшырасады. Және мұнда диалог басым болады. Және әңгіме еркін форматта жүзеге асады. Яғни ауызекі сөйлеу стилі біздің күнделікті түрлі тақырыпта, түрлі мазмұнда бір-бірімізбен әңгіме құруымыз, сөйлесуіміз бұл осы стильге жатады екен. Екінші, ресми іс-қағаздар стилі. Стильдің аты айтып тұрғандай, ресми іс-қағаздар стилі бұл құжаттардың жазылу ерекшелігін қарастырады. Яғни біздің өмірімізде жеке басымыздың қажеттіліктерін реттейтін түрлі дәрежедегі құжаттар бар. Немесе қандай да бір ұйымдардың, мекемелердің басқарылуына әсер ететін құжаттар бар.
Біздің күнделікті өмірімізде мысалы өмірбаян, мінездеме, арыз, өтініш, түсініктеме, немесе қолхат, жеделхат, түрлі дәрежедегі анықтамалар, еңбек келісімшарты, мінекей мұның барлығы осы жеке адамға байланысты құжаттарға жатады екен. Немесе қандай да бір мекемеге қатысты құжаттарға, хаттамалар, жарлықтар, түрлі дәрежедегі бұйрықтар, мұның барлығы қандай да бір ұйымға, мекемеге қатысты құжаттарға жатады екен. Яғни кез келген құжаттардың тілін ресми іс-қағаздар стилі қарастырады. Бұл құжаттардың өзінің жазылу формасы, яғни үлгісі бар, соған қарап толтырады екенбіз. Және балалар, үшінші стильдің түрі көркем әдебиет стилі. Аты айтып тұрғандай, көркем әдебиет стилі әдеби шығармаларда қолданылады. Яғни біздің күнделікті әдебиет сабақтарынан немесе түрлі көркем әдеби кітаптардан оқып жүрген түрлі дәрежедегі прозалық, поэзиялық шығармалардың тілін көркем әдебиет стилі қарастырады екен. Прозалық шығармалар деп отырғанымыз қара сөзбен жазылған, яғни әңгімелер, аңыздар, түрлі хикаяттар, повестер, романдар, немесе поэзиялық шығармалар, яғни өлең сөзбен жазылған түрлі лирикалық өлеңдер, мұның барлығы көркем әдебиет стиліне жатады. Балалар, көркем әдебиет стилінде бейнелеуіш сөздер, көркемдегіш сөздер көбірек қолданылады, образды сөздер көбірек қолданылады. Яғни бұл стильдің мақсаты оқырманның сезіміне барынша әсер ету болып табылады. Төртінші стильдің түрі ғылыми стиль. Ғылыми стиль ғылыми кітаптарда, ғылыми баяндамаларда, ғылыми дәрістерде, ғылыми мақалаларда қолданылады. Яғни қандай да бір ғылым саласына қатысты мәселені анықтау үшін жазылған шығармалар, бұлар ғылыми стильде жазылады. Және ғылыми стильде жазылған мақалалар, түрлі дәрежедегі кітаптар, бұлар тек қана сол ғылым саласымен айналысатын мамандарға ғана түсінікті болады екен. Мұнда түрлі терминдер, ғылыми сөздер жиі қолданылады. Және стильдің бесінші түрі публицистикалық стиль. Балалар, публицистикалық стиль көбінесе газет, журналдарда жазылатын мақалаларда, немесе қандай да бір елдің, көпшіліктің алдына шығып сөйленетін сөздер, мұның барлығы публицистикалық стиль мазмұнында айтылады және жазылады. Яғни газет, журналдардың тілін және телевизиялық бағдарламалардың тілін және көпшілік алдында сөйленетін сөздер дәл осы публицистикалық стиль мазмұнында жазылады. Ендеше балалар, әрбір кез келген шығарманы оқып қараған кезде, оның мазмұнына қарап, біз қай стильде жазылғандығын бірден біледі екенбіз. Бүгінгі сабағымызда көркем әдебиет стиліне ерекше тоқталамыз. Балалар, жаңа ғана айтып өткендей, көркем әдебиет стилі әдеби шығармаларда қолданылады. Яғни прозалық, поэзиялық кез келген әдеби кітаптарда немесе біздің әдебиет оқулығынан оқып жүрген шығармаларда міне көркем әдебиет стилінде жазылады екен. Көркем әдебиет стилінің ерекшелігі мұнда түрлі бейнелі сөздер, көркемдегіш құралдар, ауыспалы мағыналы сөздер, амоним, синонимдер кеңінен қолданылады. Мысалы, Мұхтар Әуезовтің шығармасынан үзіндіге назар аударайық. Қызылды жасылды қылып сәнмен жиылған жақсы үйлерде
қалың көрпе, құс жастықтарға көмілген жуан билер күндіз түні семізді кертіп жеп, кекірігі азғанша майға бөгіп жатқан. Мысалы, бұл сөйлемде қалың көрпе, құс жастықтар сияқты эпитеттер қолданылған. Жуан билер бұл да эпитетке жатады. Семізді кертіп жеп дейді. Семізді, яғни бұл жерде метонимиялық тәсіл қолданылған. Заттың өзін айтпай, оның белгілі бір қасиетін айтып, бейнелеп тұр. Майға бөгіп жатқан, яғни көл көсір байлықты білдіру үшін бұл жерде тұрақты сөз тіркесі қолданылып тұр. Бұлар малына індет келген ауылдың иттері сияқты жаны шығып, құйрығын сыртқа салып, көзі қызарып құтырғандай қанталап, қауіп түсетін сияқты түр көрсетеді. Малына індет келген ауылдың иттері сияқты. Бұл теңеу, яғни теңеудің жасалу жолы. Көзі қызарып құтырғандай, бұл да теңеу, яғни ұқсас заттарды салыстыру. Қауіп түсетін сияқты, бұл да теңеуге жатады. Яғни балалар көркем әдебиет стилінде жазылған шығармаларда қазақ тілінің ең бай сөздік қоры, барынша бейнелі сөздер, көркемдегіш құралдар өте кең дәрежеде қолданылады екен. Ендеше балалар, оқылым мәтініне назар аударыңыздар. Сіздерге өлең беріліп тұр, яғни поэзиялық шығарма беріліп тұр. Уақыт өтті, сәби ғұмыр таусылған. Енді ешкім тамсанбайды даусыңнан. Тілі тәтті, сөзі балдай демейді. Ол бір сәттер өте қоймас басыңнан. Уақыт өтті, бала ғұмыр сырғыды. Солды бүгін кеше жылған қыр гүлі. Енді ешкім бала ғой бұл демейді. Балаларға көрсет дейді үлгіні. Яғни Мұқағали Мақатаевтың өлеңінен алынған шумақтар. Мәтінді оқып шыққаннан кейін мына тапсырмаларға назар аударыңыздар. Бірінші тапсырма: А. Мәтіннің қандай стильде жазылғанын анықтаңдар. Екінші, мәтіннің стилін айқындап тұрған тілдік құралдарды табыңдар. Екінші тапсырма: мәтіннен алынған мына сөздерге, яғни сәттер, балаларға, үлгіні, міне осы үш сөзді сөз құрамына талдау. Тапсырманың дескрипторы сөздердің түбірін анықтайды. Екінші, әр сөздің қосымшасын дұрыс ажыратады. Ендеше балалар, тапсырманы орындап болғаннан кейін мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Қазақ тілінде стильдің неше түрі бар? Көркем әдебиет стилі қайда қолданылады? Ендеше тапсырмаларды орындауға сіздерге сәттілік. Сабақ барысында түсінбеген сұрақтар пайда болған тұстарыңызды мұғалімнен сұраңыздар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.